Құралай түгілі қорықшылар да қорғансыз. Бүгінгі күннің ақиқаты осы. Қарағандыда ақбөкендерге араша түсеміз деп, бір жараланып, бірі ажал құшқан инспекторлар браконьерлер алдында дәрменсіз еді. Өткені көлігі жолда қалдырды, қаруы болса қауқарсыз. Десе де көзсіз ерліктің нағыз үлгісін көрсетіп кеткен Ерлан Нұрғалиев қандай құрметке болсын лайық. Халықтың қалауы да сол. Нысаналы ұғыл жалғастырады. Ерлан Нұрғалиев әуелден темірдей тәртіпті тәуір көрген, білімі де соған сай. Дене шынықтыру және әскери дайындық оқытушысы. Бұрын ауылындағы тентектерді тезге салса, кейін түздегі қаскөйлердің соңына түскен. Тайғұлындай тебісі өскен достарына оның ер жүректігі мен спортқа өстігі жастайынан мәлім. Аңғал әрі адал болған. Өзі бала күнінен сол батырлыққа құмар еді. Ерлік көрсетемін деп, бес адам суға батқанда көктем ай ғой, су ағып жатыр. Ағын суға сондай беліне арқан байлап сүңгіп сұп-суық суға жаңағы тросты іліп бес адамның мәйітін алып шыққан сондай батыр өзі. Ауылдың мысалы бір нелерінде бірдеме болса алға жүретін өзі ең бірінші. Сол көрші ауылда 40 километр жерде тұратын ғашық қызына сол кезде шаңғымен барып келетін. Сол кезде мықтылығы сондай, барып келу 80 шақырым ғой, сондай мойымайтын, сондай қайратты жігіт болатын. Біз енді сол кезде осында Ерланның ерлік істерге баратын көзіміз анық жеткеледі. Ерлан Нұрғалиев көзден кетсе де есімі мен ерлігі ел көңілінен өшпейді. Ақбөкендерді аялап қорғап өткен қорықшыны үлгі етуге үндеп жатыр. Бірі оның бейнесімен киіктерді қорғаудың ұранында етіп билборд ілуді ұсынса, өзгелері кино түсіруді құп көруде. Неге олай етпеске? Қытайда Кикушели тау сақшысы атты фильм түсірілді. Яғни аяусыз аңшылар мен табиғат жанашырларының жанкештілігі суреттеледі. Есесіне браконьерлерге жаза қатайтылып, бөкендерге қауіп азайған. Дәл қазір біздегі жағдай. Заңсыз аң аулаушылардың алдында біздің инспекторларымыз әлсіздеу. Енді бұны біз назарға алуымыз керек. Бәлкім заңдарға өзгерістер енгізу бойынша да. Құралай түгілі қорықшылар да қорғансыз дейді кәсіпкер Марғұлан Сесенбаев. Ол 20 жылдан бері табиғат қорғаушыларына барынша қолдау танытып жүрген жомарт азамат. Осы жолда қайғы жұтқан қос отбасына 2 миллион теңге көлемінде көмек көрсетті. Олардың қамтамасыз ету өте төмен деңгейде. Машинелері барканьерлерді қууға жарамайды. Қару жарақтары жоқ. Киікті қорғайтын органдардың бюджетін көтеріп, жақсы жататын жері, көлігі бар, қару жарағы бар, соның бәрімен қамтамасыз ету керек. Себебі киіктің мүйізіне тапсырыс берушілер қаскөйлерді мұздай қаруландырады. Астарына арнайы жарақталған Toyota Land Cruiser мінгізеді. Сондай қарсыластарға жалаң қол болса да қайтпай қайсарлық таныту Ерлан Нұрғалиев сынды инспекторларға тән қасиет. Ендеше дала еркесінің панасы әр қазақ баласының санасында сақталуы керек. Нысаналы ғыл, Сапарахын Шәріпхан, ұлттық арна.